Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Ұстаз мәртебесі. Бүгін парламент депутаттары педагог мәртебесі туралы заңды мақұлдады. Жанармай бағасының қымбаттауына негізгі себеп не? Еліміздің қаржы министрі қандай түсінік берді? Посткеңестік елдер арасында Қазақстан ажырасудан алда тұр. Отбасының ойран болуына не себеп? Бақытты отбасы ресурсты қолдау орталығы жағдайды өзгерте алды ма? Өмірән Өрбектің бейне материалынан біліңіз. Алматыда діни экстремизм мен терроризмге қарсы күрес аясында ұйымдастырылған «Стоп экстремизм» әлеуметтік бейнероликтер байқауы өз мәресіне жетті. Байқауға келіп түскен 130 еңбектің ішінде жеңісті қанжығасына байлаған кім? Толығырақ аяулым көлжігіттің бейне материалында. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев халықаралық және республикалық олимпиадалар мен байқаулардың жеңімпазы атанған оқушыларды марапаттады. Биыл Алматыда 352 оқушы 28 зияткерлік және шығармашылық сайыстарда үздіктер қатарынан көрінген. Олардың қоржынында 90 алтын, 124 күміс, 138 қола медаль бар. Қалалық тәлімгерлер президенттік олимпиада мен ғылыми жобалар бойынша да командалық өнер көрсетіп, оқ бойы озып шыққан. Шараға келген оқушылар мегаполис атынан түрлі жарыстарда жүлдеге ие болғандарды Алматы дарыны төс белгісімен марапаттауды ұсынды. Жеңімпаздарды құттықтаймын, ұсыныстарыңызды қабылдаймыз. Сіздерді осындай қылып тәрбиелеген ата-аналарыңызға, білім нәрме сусындатқан ұстаздарыңызға мың алғыс. Біздің Алматы қаласының оқушылары республика бойынша алдыңғы қатардан көрінгені біз үшін үлкен мәртебе. Сондықтан білім мен ғылымда қала тәлімгерлері биіктен көрінуі керек. Бүгін студияға 12-ші президенттік олимпиаданың 3-ші орын иегері нөмірі 178-ші лицейдің 11-ші сынып оқушысы Фазылова Аружанды шақырған болатынбыз. Аружан, студияға қош келдің. Жалпы марапаттау сәтінде өзің қандай сезімде болдың? Жалпы бүгін Бақытжан Әбдірұлымен біз кездесуде болдық. Ол өте керемет адам екенін өз көзімізбен көріп шықтық. Және кездесу жақсы өтті десем болады. Біз барлығымызды марапаттап, бізге көңіл бөлгеніне өте риза болдым. Негізінде өте жақсы сезімде. Жалпы кездесуде қандай ұсыныстар айттыңдар? Жалпы Алматы қаласының оқушыларының артынан біз өзіміз Алматы дарыны төс белгісімен халықаралық және республикалық олимпиадаларда жүлдегер атанған оқушыларды осы оқу жылының соңында салтанатты түрде ресми марапаттау жүзеге асырылса деген өзіміз ұсыныс айтқан болатынбыз. Және де сол ұсыныспен қатар біз өзіміз сол Алматы дарыны төс белгісінің эскизін біз өзіміз жасасақ деген ойдамыз. Жақсы, енді болашақта өзіңді қай саладан көресің? Қандай арманың бар? Қазіргі ұлттық бірыңғай тестілеуде өзім физика-математика пәндерін таңдаудамын. Және болашақта мен IT мамандығының егер болым келеді. Жақсы, Аружан, студияға келіп ой бөліскеніңе көп рахмет. Сендерге тек қана сәттілік тілейміз, жеңісің құтты болсын. Құрметті көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ұстаздар қауымы үшін тағы бір жағымды жаңалық. Бұдан былай Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы құрметті атағымен марапатталған педагогқа 2,5 миллион теңгеден бір реттік сыйақы тағайындалады. Оқушыларды халықаралық олимпиадалар мен ғылыми жобалар сайыстарына, шығармашылық байқаулар мен спорттық додаларға дайындайтын мұғалімдерді де қаржылай ынталандыру қолға алынады. Бүгін мәжіліс педагогы мәртебесі туралы заң жобасы мақұлданды. Әріптесім Салтанат Нысанбек толықтырады. Педагог қызметінің өзекті әлеуметтік және кәсіби мәселелерін шешу, атап айтсақ, мұғалімдердің жүктемесін азайтып, оларды көптеген тексерулерден және ұстаздыққа тән емес функциялардан қорғау. Бүгін мәжілісте мақұлданған заң жобасы осыны діттейді. Мәселен, 2021 жылғы 1 қыркүйектен бастап орта білім беру ұйымдары педагогтар үшін нормативтік оқу жүктемесін 18-ден 16 сағатқа дейін төмендету жөніндегі норма бекітіліп отыр. Педагогтарды қаржылай ынталандыру да көзделген. Білім беру саласындағы уәкілетті орган айқындайтын тізбе бойынша білім алушылар мен тәрбиеленушілер арасында халықаралық олимпиадалардың, конкурстар мен спорттық жарыстардың жеңімпазын, жүлдегерін дайындаған педагогқа тиісті мемлекеттік білім беруінің қызметі бойынша үнемдеу есебінен 3 лауазымдық айлық ақы мөлшерінде бір жолғы сыйақының төленуін көздейтін норма енгізіледі.
Ал Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы құрметті атағымен марапатталған педагогқа 1000 еселенген айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы төлем белгіленбек. Бұл дегеніміз 2,5 миллион теңге. Мәдениет және спорт саласындағы мемлекеттік білім беру ұйымдарының және әскери оқу орындарының мұғалімдеріне магистр дәрежесі үшін қосымша ақы енгізіледі. Атап айтсақ, 10 еселенген айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде болмақ. Ұстаздарды тұрған үймен қамту да жоспарланып отыр. Мәселен, ауылдық жерлерде жұмыс істейтін педагогтарға жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер учаскелерін басым тәртіппен беруге кепілдік белгіленетін болады. Ал депутат Ирина Смирнова педагог мәртебесі туралы заң қоғамдағы түйткілдерді шешуге еш әсер етпейтінін жеткізді. Я считаю, что этот... Менің ойымша, бұл заң қоғамның алдында тұрған мәселелерді шешуге еш әсер етпейді. Мектептердегі ұстаздар қоғамның ең үздіктері болуы тиіс. Алайда тиісті жалақы болмағандықтан ең жақсы кәсіби мамандар мектепке жұмыс істеуге бармайды деп ойлаймын. Ал журналистердің келіспесеңіз неліктен дауыс бердіңіз деген сауалына халық қалаулысы заң ең болмағанда осы нұсқасында күшіне енсін дегенді жеткізді. Кейін оны жетілдіріп, әрі қарай жұмыс істеуге болады деп санайды депутат. Сұлтан Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан. Алматының орталық көшелерінде құрылысты тығыз салуға тыйым салынсын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев 29 қазанда Алматы қаласының дамуы туралы кеңейтілген кеңесте осындай тапсырма жүктеген еді. Берілген тапсырманы Алматы әкімдігі дер кезінде қолға алды. Осыған сәйкес қаладағы Назарбаев даңғылы мен Қабанбай Батыр көшесінің қиылысында көп салалы тұрғын үй кешенінің құрылысы тоқтатылған болатын. Аталған нысан бойынша қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасы Қазақстан Республикасы сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заң негізінде ескерту қағазын жіберді. Хабарымызды жалғастырамыз. Ел премьер-министрінің бірінші орынбасары қаржы министрі Әлихан Смаилов Қазақстанда алдағы уақытта бензиннің неліктен қымбаттайтынын түсіндірді. Естеріңізге салайық, бұған дейін бензин бағасы литріне 10 теңгеге өсетіні туралы ақпарат тараған болатын. Әлихан Смаиловтың айтуынша, акциздердің өсуі келесі жылы бюджеттің кіріс бөлігінің ұлғаюы факторларының бірі болмақ. Бұл қосымша 50 миллиард теңгеден астам қаржы жинауға мүмкіндік береді. Соның ішінде кедендік және салықтық әкімшілендіруді де басты қайнар көзіне айналмақ. Қазір бізде АИ-92 маркалы жанармайдың бағасы литріне 163 теңге, ал Ресейде Қазақстанның ақшасымен есептесек 260 теңге. Сәйкесінше біздің республикадан Ресей Федерациясына мұнай өнімдерін жаппай шығару жүріп жатыр. Көрші мемлекеттің азаматтары тіпті біздің жанармайда көліктеріне құйып әкетіп жатыр. Оған шектеу қоюға мәжбүр болдық. Сондай-ақ министр Мырза бұның инфляцияға әсер етпейтінін айтып, бензинмен бірге азық түлік бағасы өспейтінін деген болжам жасады. Что значит, оно как повлияет на инфляцию? Инфляцияға елеулі әсер етпеуі керек. Өйткені бензин бағасы бар болғаны 10 теңгеге, яғни 6%-ға ғана көтеріледі. Алайда бағаның өсуі тұрақты күн тәртібінде тұр. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдеріне бағаны ұстап тұру үшін барлық шараны қолданып жатырмыз. Қазақстан мен Польша арасында жаңа әуе рейстері ашылады. Бүгінде тараптар арасындағы келіссөздер аяқталған. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес енгізілген ашық аспан режимі аясында екі ел арасында қатынайтын рейстер ұлғаяды. Қазіргі уақытта олардың саны аптасына 4 рет болса, енді 14-ке жеткізілмек. Атап айтқанда, Нұр-Сұлтан-Варшава бағыты күнделікті рейс болады. Сондай-ақ Варшава-Алматы бағытына аптасына 7 рет қатынайды. Келіссөздердің қорытындысы бойынша Лот Polish Airlines әуе компаниясы 2020 жылдың жазынан бастап Варшава-Нұр-Сұлтан бағытындағы рейстер санын аптасына 4-тен 7-ге дейін көбейтетін болды. Сонымен қатар, алдағы жылы Алматыға тұрақты рейстер ашпақшы. Польшаның әуе компаниясы Шымкентке де рейстер ашуды жоспарлап отырғандарын жеткізді. Алматыда тағы бір ықшамаудан газбен қамтылды. Түрксіб ауданына қарасты Әлмеректегі 1100 үйдің 756-сы көгілдір отын таратушы компаниямен келісім шартқа отырса, біразы көгілдір отынды үйлеріне кіргізіп, пайдаланып отыр. Ал ауданның атқамінерлері тұрмысы төмен отбасыларға көшеден үйге дейін газ тарту құнына жеңілдік жасауға көмектесіпті. Түрксіб ауданының Нұр Отан партиясына осы Әлмерек ықшамауданының халықтары хабарласты. Бұндағы бірінші сұрақ газ құбырларына қосылу жеке үйге. Қазіргі таңда 23 үйге газ құбырын қосып бердік. Қалған тағы да 17 үйге әлеуметтік жағдай төмен кісілерге 17 үйге тағы да жеңілдік беріп отыр. Қазіргі таңда жұмыс жалғасып отыр.
Әлмерек тұрғындары соңғырет Нұротан партиясының Түрксіб аудандық бөлімшесіне газдың жоқтығын айтып арызданыпты. Арада көп уақыт өтпей, көгілдір отынға да қол жеткізген тұрғындардың енді қуанышында шек жоқ. Мына газ беріп жатыр. Осы Нұротан партиясына көп-көп рахмет. Осы газ келіп, бәріміз от жаққаннан құтылып, жақсы өмір сүріп жатырмыз. Біздер әзір қалаға өттік, 5 жылдай болды Түрксіб ауданына. Осы қала нелеріне, әкімдеріне жүде алғысым көп. Нұротан партиясына да алғысым көп. Рахмет омышылерге, қалыққа бізге осы газ берді. Ең қажетті газ еді. Посткеңестік елдердің ішінде ажырасуға арыз жазатындар Қазақстанда көп. Мұндай мәліметті бақытты отбасы ресурстық қолда орталығының мамандары келтіріп отыр. Журналистерге есеп берген ұйым өкілдерінің сөзінше, аталған орталыққа 2500-ден астам азамат жүгініпті. Олардың 2423-і ажырасу мәселесімен келіп, тек 871-і ғана орталық мамандарының кеңесінен кейін татуласқан. Сотта келіп түскен істердің, жаңа айттым ғой, былтырғы жылы 70% ажырасса, биылғы жылы 47% ажырасып отыр. Оның көбі жаңа іс қысқартылады. Іс қысқартылу деген сөз, ол екі жақ татуласады, арыз беріп, істі қараудан бас тартады. Психологтардың айтуынша, ажырасуға арыз беретіндер үйленгендеріне бір немесе екі жыл болған жас жұбайлар. Тіпті араларында сәбидің болуы отбасын сақтап қалуға септеспейді деген. Сондықтан шаңырақ көтерер алдында жауапкершілікті сезініп, кез келген қиындыққа дайын болу керек дейді. Мен өзім ойымша ұрпақ қақтығыстар келеді. Өйткені, мысалы, біздің байқағанымыз отбасы бұзылуының ықпалы үшінші адам ықпал етеді. Отбасына, жағы жұптарын арасына үшінші адам кірседі, ол жағы сол ұрпақ қақтығысы. Елімізде діни экстремизм мен терроризмге жол жоқ. Осындай ұстанымды алдына мақсат еткен «Стоп экстремизм» байқауы Алматыда ұйымдастырылды. Биыл бұл зұлымдықтың алдын алуды насихаттайтын байқауға барлығы 87 қатысушы өтінім тастап, 100-ден астам жұмыс авторлары бақтарын сынады. Дін қазіргі жастарға әсер ететін белсенді күштердің бірі, ал Қазақстан халқы әсіресе жастар жағы діни ағымдардың кері жағын дұрыс танымай жатады. Осы орайда елімізде діни экстремизм мен терроризмге қарсы қоғамды қалыптастыру мақсатында жыл сайын өткізілетін «Стоп экстремизм» әлеуметтік байқауына Қазақстанның барлық қалаларынан 130 авторлық бейнероликтер келіп түскен. Байқаудың басты мақсаты жастар арасында дінге деген көзқарасты дұрыс қалыптастырып, оның қоғамға келтіретін зиянын түсіндіру. Ең бастысы бұл роликтерде адамдардың экстремизм деген не екенін біліп тану бір жағынан, екінші жағынан әрине әрбір біздің туыстарымыз болсын, жақындарымыз болсын осы экстремизм идеясынан сақтап қалу. Мен ойымша бұл өте жақсы стимул бір жағынан, екінші жағынан адамдардың енді бұл осындай экстремизмге қарсы жаңа шеру, мен ойымша бұл жақсы тренд. Байқауға еліміздің әр қаласынан 87 адам қатысқан. Сайыс талаптарына сай орындалған және мағынасы терең әлеуметтік бейнероликтердің ішінен ең үздіктері таңдалып, жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар табысталды. Байқаудың жүлде қоры 1,5 миллион теңгені құрап, ол 5 қатысушыға бөлініп берілді. Ең жақсы авторлық жұмыстар үздік әлеуметтік ролик номинациясы бойынша 700 мың теңге, үздік идея 400 мың теңге, үздік режиссерлік жұмыс 300 мың теңгелік ынталандыру сыйлығы номинацияларымен марапатталды. Картинка дейді ғой, картинканың жақсы болуына соған көңіл аударамыз. Және де мына мағынаны қаншалықты терең жеткізгеніне. Көп жұмыстар көрдік, 130-дан аса жұмыс. Енді көп жұмыстар болды, олар да жақсы, бірақ мен оларға тілейтінім біраз шеберлік жағынан біраз шыңдану керек. Марапаттау рәсімінде бұл зұлымдықтың мән мағынасын бейнеролик арқылы жеткізе білген жұмыстардың көбі көрермендер назарына ұсынылды. Алдағы уақытта байқауға қатысқан бұл роликтер әлеуметтік желілерге де жүктеледі. Байқау қорытындысы бойынша жүлделі орындарды Олег Хон, Али Нұрышбекбаев, Сабина Тоқсанова, Рүстем Әлпи есімді қатысушылар иеленді. Отамыз деген мақсат болған жоқ, бастысы өзіміздің ішіміздегі бір сезімді жеткізу. Бұл нағыз зұлымдық деп ойлаймыз. Және де қоғам тарапынан
башылар тарапынан осындай нәрсені ұйымдастыру өте жақсы бастама деп білем. Зұлымдықты тек қана жақсылық қана жеңе алады. Қазіргі таңда халықаралық терроризм ауқымы келтірген залалдары мен жиілігі бойынша адамзаттың үлкен проблемаларының біріне айналған. Десе де діни экстремизм мен лаңкестікке қарсы күрес елімізде 2013 жылдан бастау алып, арнайы бағдарламалар жұмыс жасап келеді. Онда жат ағымның алдын алуда жұртшылықты жұмылдыруға және мақсатты топтар арасында ақпараттық үгіт-насихат жұмыстарын жетілдіруге жете мән берілген. Айта кетелік, осындай маңызды шара Алматы қаласының прокуратурасы мен арнайы қоғамдық қорлар қолдауымен ұйымдастырылған. Аяулым Көлжігіт, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Нұрсұлтан қаласында КСРО халық әртісі социалистік еңбегері академик Бибігүл Төлегенованың 90 жасқа толуына арналған шығармашылық концерт өтті. Қазақтың бұлбұл атанған әншінің кешінде шәкірттерімен Астана опера театрының дүлдүл солистері әннен шашу шашты. Халықаралық опералия фестивалі аясында ұйымдастырылған рухани кештің сән салтанаты туралы әріптесім Асылбек Тойбек айтып берсін. Қазақтың әйгілі әншісі, вокалдық өнерінің мэтрі Бибігүл Төлегенованың шығармашылық кеші Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында өтті. Күміс көмей әншінің концертіне нағыз өнерді бағалайтын тыңдармандар жиналды. Бағдарламада қазақстандық және шетелдік композиторлардың операларынан ариялар, халық әндері, романстар, оркестрлік шығармалар, хореографиялық нөмірлер қойылды. Бибігүл Ахметқызы талай таланттарды тәрбиелеп, танымал еткен ұлағатты ұстаз. Дәстүрге сай концертте әнші атындағы байқаудың лауреаттары, шәкірттері өнерлерімен тәнті етті. Атап айтар болса, Қазақстанның еңбек сіңірген әртістері мен қайраткерлері Жанат Бақтай, Салтанат Ахметова, Жәмиля Жарқынбаева, Дина Хамзина, Медет Чотабаев, Мейір Бейнеш, Жанат Шыбықбаев, Азамат Жылтыргөзов, Башқұртстанның еңбек сіңірген әртісі Альфия Каримова, Гүлжанат Сапақова, Елена Низамуддинова, Гүлдана Алдасова секілді белгілі әншілер кештің көркін кіргізді. Бибігүл Ахметқызының атындағы байқауда жеңімпаз атанғанымда бақытыма балаймын. Өйткені ол әлемдегі ең әйгілі сопрано иесі. Оның байқауы Италияда белгілі. Мен үшін бүгін қазақтың ұлы ақыны Абайдың әнін қазақ тілінде орындауда үлкен мәртебе, өте әдемі шығарма. Сіздердің тілдеріңіз де өте жағымды, әдемі. 70 жылға жуық уақыт бойы келе сахнада жүрсе де, ән айтудан жалықпаған Бибігүл Ахметқызы сахнада өнер көрсеткенде көрермен ойып тыңдады. Зал сілтідей тынып, әншінің әсемін жүректерді баурап, күміс күмбірге шексіз дария сезімге бөледі. Дауыс әдемілігімен қатар сахнадағы сүйкімділігін сақтаған Бибігүл Төлегенова да тыңдарманын сағынып қалыпты. Халқына деген шексіз махаббатын әнімен жеткізді. Жүйрікті шабысынан, талантты талабынан таныған ол, өзінің шәкірттеріне де осындай керемет кеш ұйымдастырғандар үшін ризашылығын білдірді. Ризамын еліме, халқыма, осы ұйымдастырған мекемелердің барлығына мың да бір рахметімді айтамын. Бүгінгі кешім сондай әдемі болды. Енді өкінішке орай Роза Жаманова, Ермек Серкебаев, мен үшеуміз келе жатыр едік, өкінішке орай олар тастап кетті мені. Вот соның барлығын маған артып кетті деп санаймын. Бүгінгі менің кешім тек қана менің кешім емес, бүгін ол сол аруақ болған менің әріптестерімді менімен бірге олардың мына жандары осында ұшып жүріп соған риза болды деп ойлаймын. Концерт аяқталған соң әншінің құшағы гүлге толды. Бұлбұлынды Бибігүл апайдың жүзі бал-бұл жайнап еліне еркелеп, ерекше сезімге бөленді. Көрермендер көңілін шексіз соғылған ду қол шапалақпен білдірсе, басшылар шапан жауып шат-шадыман етті. Асылбек Тойбек, Әли Мұхтаров, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан. Қысқы күндерді Евроспорт арнасымен және Алма ТВ-мен бірге өткіз. Жаңа маусымды ең ірі кабелдік хабар тарату операторы осындай ұранмен ашты. Ой Қарағай Лесная сказка тау шаңғы кешенінде өтетін қысқы маусымның ашылуына Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары шақырылуда. Алма ТВ ұйымдастырған акцияда қатысушыларды қандай тосын сыйлар күтіп тұр? Келесі бейнематериалдан көрейік.
Қыс мезгілінде таза ода тыныстап, демалыс ұйымдастырғанға не жетсін. Бұл ретте Алма ТВ компаниясы Евроспорт телеарнасымен бірлесе, қала тұрғындары мен қонақтарын арнап қызықты байқау өткізбек. Келушілерге Алма ТВ мен Евроспорт дайындаған арнайы фотозонада суретке түсіп, кез келген әлеуметтік желіге Алма ТВ Евроспорт хэштегімен жүктесе болғаны. 18 желтоқсан күні ұйымдастырушылар барлық суреттерді іріктеп, жеңімпазды анықтайды. Ну сейчас зима, у Евроспорта начался зимний сезон. Қыс келді, Евроспорттың қысқы маусымы басталды. Арна барлық қысқы спорт түрлерінен хабар таратады. Биатлоннан шаңғы жарысынан бастап, шаңғымен құлдилап таудан төмен түсу, секіру сияқты спорт түрлерін қамтиды. Осының бәрін Алматыдан тамашалап, біздің компания ұйымдастырған Ойқарағай Лесная сказка тау шаңғы демалыс орнында өтетін акцияға қатысуларыңызды сұраймыз. Фото байқау жеңімпазына табысталатын бас жүлде фирмалық сноуборд. Айта кетейік, жүлдегер аталмыш демалыс орнында сол ұтысымен сырғанауға мүмкіндік алады. Биылғы жылы тау шаңғы курортында трассалардың саны көбейіп, олардың қашықтары ұзартылған. Мысалы, бұрын мұнда ұзындығы 16 шақырымды құрайтын 13 трасса болса, қазір олардың ұзындығы 20 шақырымға жетті. Одан бөлек, қосымша жалға беретін пункттер ашылды. Сондай-ақ, 65 кәсіби нұсқаушы жұмыс істейтін тау шаңғы мектебінің жаңа нүктелері жұмыс істеп тұр. Мамандар 2 сағат ішінде 3 жастан асқан келушілерді шаңғымен сырғанауға үйретеді. Мы занимались улучшением. Біз мұндағы трассалардың сапасын жақсартумен айналыстық. Ландшафтты өзгерттік. Қауіпті зоналарды алып тастадық. Тау шаңғы трассаларын тастан түгелдей тазарттық. Қазір трассалардың сапасы керемет. Одан бөлек жаз бойы қарландыру жүйесін қосып қойғандықтан қысқы маусым былтырғыдан әлдеқайда ұзағырақ болмақ. Алма ТВ кабельдік телевидение операторы қашанда салауатты өмір салтын қолдайды. Сол себепті де компания қысқы маусым акциясын табиғаты ерекше сұлу жерде өткізбек. Өтінімдер 90 айының ортасына дейін қабылданады. Байқаудың өзі 2 аптаға созылады. Қуан Нұрақын, Сая Меңдеке, Денис Семсов, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Алматыда пробацияда есепте тұрғандармен алимент төлемей жүрген борышкерлерге арналған жұмыс жәрменкесі өтті. Он шақты кәсіпкер тұтынушыларға қызмет көрсететін сала мамандарын іздеп келіпті. Оның қатарында даяшы, аспаз, бармен секілді бос орындар бар. Жәрменкеге екі қолға бір күрек тапсам деген ниетпен 100-ге тарта адам келген. Барлығының тілегі бір, түзу жолға түсіп жұмыс тапсам дейді. Бұл арман қаншалықты қолжетімді? Оның жауабын әріптесім Жадыра Омаржан іздеп көрді. Бұл жандар камераны көрсе, беттерін бүркеп көпшіліктің көзінен жасқанады. Себебі басым бөлігі кезінде шалыс басып істі болғандар. Қазір жазаларын шартты түрде өтеп жүр. Қалғандары өз ол қызына жәрдем көрсетуге құлықсыздық танытқан борышкерлер. Бүгін Ротан партиясының Алмалы аудандық филиалында өткен жәрменкеге пробация есебінде тұрған 70 және алимент төлемей жүрген 30 шақты адам келді. Олардың өз балалары алдындағы қарызы 20 миллион теңгеден асып кеткен. Қалалық жұмыспен қамту орталығы жұмыс іздеушілерге бос орындармен қатар қысқа мерзімді курстарды ұсынды. Тұлға, қай мысалы, мамандыққа басым ие мысалы. Соған біз анкета жасадық. Бізде обучение, жаңағы қысқа мерзімді оқыту, ол бір айдан үш айға дейін бөлінеді. Мысалы, повардан бастап бухгалтерияға дейін. Олар ниетті, заң бойынша да ниетті, и былай да жақсы ниетті. Ешқайсысы олардан бас тартып отқан жоқ. Оларда өткені біздің қоғамның мүшесі. Сол үшін, ешкім олардың бас тартып отқан жоқ. Көптің ішінен суырылып, дүйімелге тағдыр жайлы жасырмай айтуға жасқанбаған қайсар мінезді жігіттің есімі Асқар Жорахан. 26 жастағы азамат 2015 жылы жол апатына ұшырап, аяға байсызда адам өлімімен аяқталыпты. Жазасының жартысын өтіп шыққан оның арманы мен мақсаты көп. Өмірін жаңа парақтан бастаған Асқар биыл үйленіп, ұлды болды. Жуғарыда кәсіп бастап, асхана ашқысы келеді. Тіпті қайтарымсыз несие алу үшін ол бизнес жобасын да дайындап қойыпты. Өзімнің бір орын тапсам екен деймін осы Алматы қаласынан. Өзіме ашып, ешкімге тәуелді болмай, мектеп саласынан бастап көрем, асханаларынан. Ағартай жалғастырып, жақсы болып кетіп отса, өзі үлкен-үлкен асханалар ашып, жұмыс істеп кетсем ба деген ойдам. Шалыс басып, зато енді өмірде тәртіп алмаса ол болмайды негізі. Тәртіпке бас игеннің бәрі құл емес дейді, бауыржан момышұлы. Бүгін шақырып, қандай жұмыстар бар екенін және одан басқа атамекен бизнес бастау деген проекті жобаларын көрсетіп, өздерінің ісін, өздерінің бизнес проектілерін ашу мүмкіндігін түсіндіру осындай жұмыстарын біз бүгін жасаймыз. Және
түсіндіреміз. Алмалы ауданында пробация есебінде жалпы 315 адам тұр. Жәрмеңкеге келген тұрақты жұмысы жоқ азаматтардың біразы екі қолға бір күрек тапты. Мемлекеттік бағдарламалармен танысып кетті. Өз бауыр еті балалар алдында борышын өтемей жүрген жандар мен өмірде адасқандар енді түзу жолға түсеміз деп уәде етті. Жадырау Маржан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. 14-ші желтоқсанда Еуразиялық музыка сыйлығының иегерлері анықталады. Музон телеарнасының бастамасымен ұйымдастырылып отырған республикалық байқау биыл 8-ші рет өткелі отыр. Музыкалық премияда шоу-бизнес өкілдерінің арасындағы талғамы биік, көрерменнің көңілінен шыққан мықтылар марапатталмақ. Бүгінге дейін тек өнерде жүрген ересектер сайысқа түссе, биыл бүлдіршіндер арасында да өзара таланттарды анықтайды. Осы жылдың басты ерекшелігі неде? Осы жылы Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қазақстандықтар премияны көруге мүмкіндік алады. Алматы арнасын қосып, онлайн тікелей эфирде музыкалық доданың немен аяқталатынын, қандай қызықтары болатындығын. Осы жылы кім жылдың ең үздік әншісі, жылдың ең үздік тобы болатындығын анықтайтын боламыз. Ауқымды жоба Алматы қаласындағы Алматы арена мұз сарайында өтеді. Ұйымдастырушылар 7000 көрерменнің басын қосып, жылдағыдан ерекше шоу форматындағы концерт ұсынуды жоспарлап отыр. Жеңімпаз тыңдаушылардың дауыс беру нәтижесі арқылы анықталады. Мерекелік кешке келгендерге 80-ші жылдардағы ретро әншілермен кездесуіне мүмкіндік бар. Құрметті көрермендер, Алматы арнасының жаңалықтар қызметінде редакция нөмірі бар екен, естеріңізге саламыз. Көкелеріңізде жүрген қандай да бір мәселелер болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуларыңызға болады. Біздің арна тілшілері сіздердің сұрауларыңызды ескерусіз қалдырмайды. Құрметті көрермендер, осымен бүгінге айтар жаңалықтарымыз тәмам. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар шығарылымы. Онымен әріптесім Диас Махамбетов таныстырады.